Erken Şakar Pasiyolagında oranlaşkan Agrarlı Teknologiyalı Kolejinin atı tek Respublikamızda tuğul Saudi Rusya'ya belgili. 90 yıldan artık zamanın boyunda mında köp türlü milletlerin elçileri sapatlı bilimler men yaşaudun keng yollarına çıkkanlar. Asiya uqadı bilimlendiru men öz kespilerinin şıntı ustaları kärleydiler. Solardın birisi Agrarlı Teknologiyalı Kolejinin oqtuşısı Aul Hazaisva Avtokolüklerin kullanu masterskoyunun yetekşisi Edik Kubeков da boladı. Yaşau yolunda ar bir adamdı öz yanına yakın kespide saylaydı. Sonday saylaudı Ali Yas zamanında İkon Halkalı'ndan Edik Husinovich de etken. Onu yaslayından alıp, bilimlendiru tarmağı kızıksındırgan. Mına kolejde 1985 yılda kulağıtı basladım. 5 Mart'ta. Bastıp men okup kutuldum 1983 yılda Kabardino-Balkarskij Государственный Университет Fakültet Mekanizasyon Sielskoy Hazaistva İnjener Mekanik ben Specialist ben. Вот basında kolağımda özüm basladım ben Tambovskij Oblast'ta по направлению барганым. Kolkhozda главный инженер kolkhoza bolup öttüm. Başta 2 yıl главный инженер bolup öttüm. Ondan sonra artka kaytdım Respublikaga. Dep karadım da, что мен kolkhozda главный инженер болган заманда, ну молодежь ясыяуга ару грамотности жоғады техникадан. Сонан соң деп қарадым да ойландым. Барайын мен мынадай оқытушының қолығына именно что әзірлемеген механизаторларды. И 5 мартта мында тағда не это сделал. Профтехучилище деп айтылатын еді. Сонда қолыққа түстім. Преподаватель и мастер производственного обучения. Вот бүгінгі шей, мені 38 жылдан артты. Мені мартта 39 жыл болды. Мен мұнда етемін преподаватель и мастер болды. Абырайлы ердесіміз сүйген ісінде қайраттылық пен 40-қа жуық елдің бойында етімісілі құлық өтіп келе жатыр. Сол қадір болжалдың ішінде жоғары адамшылығы болған ердесіміз тек іс жолдастары арасында туылды. Саулай Республикамызда сый үрметті құлық сүйерлігі мен ем болымлығымен қазанған. Көп адамдар шықты, выпускниктер 1500 деп санадым мен деп қарағанда. Группа менің қолымнан кетті, механизаторлар болып шықты. Ondan sonra biz mekaniklerde okutup basladık, agronomlarda. Onlar da pek köp выпускалар болды. Барысыманда айтайын, Расаман есімде көтерісті. Мені де матбайлар келеділәр. Колледжде қарайлар келіп, сүйінеділәр. Міне ару болды, міне ару түзелді колледжіміз деп. Соңғы заманда біздің колледж міне соңғы замандарда уже 2 жыл болды. Bizim Respublikamızın başçısı Temirezev'in yardımı pek köp ikon grant oynap aldı bizim kolejimiz. Grantqa tiyisli bolduk. Ministerstvo obrazovaniya kol saldı ona qada Respublikanın 18 milyonga grant aldık. Sol grantqa yangı mını abarudovaniyler, yangı traktorlar, МТЗ Белорусский завод 1523 ден 1221 мына МТЗ 82 яңа оборотный саван плуг алынды, респотборщик яңа алынды, икон стендлер алынды. Алай ремонт етілді ол ақшаға, неге лабораториялар яңартылды, плакатлар, инструментлер нелер көтерезатларда яңа. Енді мына неді бас стандарт там World Skills әзірледік лабораториямызды. Айтылады бізде как мастерская эксплуатация сельскохозяйственных машин деп айтылады, лаборатория деп айтылмайды. И мында бізде болады саулай демонстрационный экзамендер именно по выпуску механиков, трактористов, агрономов демонстрационный экзамен мында болады. Демонстрационный экзамен деген это болады трансляция онлайн болып прямо на Москву. Мына бізде
Müslüman ne kameralar turadı, bunda kamera, vatanda kamera, 400 de kamera turadı, bat rejimi online de aytıladı. Sonra egzamin beriledi. Ekspertler geledi, başka kolejden, başka neden, mektepten. Olar solar atsenimat etip, sonra onun da prema translasyon verip, so atsenkalardan ballar mı, onlarga diplom beriledi. Что именно құтылған демонстрационный экзамен мен. Бізім республиканы әдем оқымайды. Оқидылар, яслар, Чечнядан бар енді яслар, Ингушетиядан оқиды яслар, Дагестандан көп яслар, Ставропольский крайдан яслар көп. Ну, қайтып айтайым, сондан себеп бізім колледж, не только бізім республиканың масштабында, ну, региональный масштаб деп айтылады колледж, региональный масштабы. И саулайды, мында келіп, прямо естіп, көріп, сүйіп келдір мында оқымаға. Мында ару, оқымаға білім көп береді. В основном, айтып айтайым, бюджетный салай орынлар оқытан орынбыз. Бізде платный болып жоқ. Бюджетке келеділер. Яңы елдің алдында юртымыздың аграрлы-технологиялық колледжінің оқытушысы Эдик Хусинович Кубеков, Қарашай-Шәкеш Республикасының басшысы Рашид Темрезовтың алған указымын республикадың производстволық оқытуының сыйлы ұстасы деген жоғары атқа да тиесілінген, медальді алған. Оқытушымын жолығысып, оның күнделік әрекетімен танысқанымызда, сосы адамның іске мұқаятлығын өз көзімізбен де көрдік. Учебный практика деп айтылады, соны мындай айтылар. Мына лабораторияда саулай болған затты теориясында үйренеді былайда, былайда практически етіп үйренеді. Саулай отработкасын сөйле, мына балаларда курстарымыз біз оны қайтып етіледі тағаның. Оннан соң олар шығады производственный практикаға, договор жазып, әрбір организациямен, фермерский хозяйствомен, болсын, не болсын, солармен, договормен олар барады практиканы. O практикада олар уже кулак өтөдүлөр производствода, производственный практикада. Сонда навыкларын атрабат өтөтөттү. Ондан практикада кутулуп, бизде аны барып карап, олар оценка берип, характеристика берсе, биз оларды мында келип жыйып, салай тергеп, чыгарабыз соң эң соңунда мына демонстрационный экзаменге, выпускной экзаменге. Yolda yengir yolaushı деген бұрын ата-бабаларымыз сөзіне берік қайратлы егіт адамдары ақында білімі юан мыңды иғар. Сол емтағы да басқа айтулар, халықта Эдик Кубековтай құлығын алал юрегімен сүйетан адамдар ақында шағатлайдар десем, яңылыс болмаз. Олардың ақиқатлығын ішкі дүниесі мен байып болған адаммен айқассаң, бөтінді ару сөзесің. Демонстрационный экзамен деп айтылады, ол именно еткен затын саулай затты көрсетіп етеді. Сөзімен етпейді, қолымен етеді. Қолымен етіп, регулировать етеді, қайдан білейін, ремонт етеді, ауыстырады, етеді, табады, қайыры құлғытпен таны, табады, диагностировать етіп, диагностический сканерлер бар, моторда қайыры болмайды, етпейді, оны етеді олар. Емінде 5 модульдің несі бар, техникасы бар. Сол саулай модульдерден ауысып, айланып олар етіп шығадылар оны, экзамен. Соман экзамен деп саналады, берді деп, практически. Так что уже там бір атты ясырып болмайды, мына камера көрсетеді, сол камерадан өтедір. И Москвадан қарайды олар. Қайсы құлдық та адамның шалысқырлықты, қанығыслықты талаплайды. Эдик Кубеков шынтысы мында жоғары қайратлық пен ісілейтіған өз кесіпкерлерінің ұстасы болады. 39 жылдың бойында иған бай сұлыбы мен Эдик Хусинович яс адамдармен толы бөліседі. Ауыл хозяйства тармағының ұсталарын ісі рыногында суралуыма пайдаланғандай етіп әзірлейді. Мен сұрамас үйтаным, сіз яшауда еткен сайлауыңызға, бақтыңызға, яшауыңызға разысыз ба? Ну, сөйле деп қараймын да, міне, оқытқан ясларыма демей қарасам, менді көтерері таныйдылар, сорайдылар, допустим. Мен оғыз зақыланымын, сүйемін, сөйтіп нетпеге. Сөйтіп көремін, что бос, ер ойықпан атақым елді, мұнда қолуға етіп, деп, сонаға зауқыланамын. Атам Хусин Мамедгереевич неде дор отделде кылып өткөн ал. Эм заправщик, эм заведующий склад деп айтылат, заведующий складом. Вот. Анам десем Рабият Амитовна ол сау яшыгын совхозда эткен.
Buraya göstereyim, şu yolda göstereyim. Buraya da otap sonra. Şimdi ayel karan. Biz de ayelimiz ikon. 5 bala olamız. 4 yaş bir kız. En ikonimiz kız. Ölmes Hüseyin'e de şaharda bir adamlı olup oladı. İlastarını yazıktı. İkinci ben, benden son İbadullah, onun Murat, onun için Rasul. Murat neyde kılı otadı, Respublikanski balinistada. Kıraç olup. Onu rengen oğlu şöyle. Rasul etedi, direktör centra zanetlisi olup Tanagayskom rayonu. İbadullah desin, neyden Dara deldi, Dersov'da zam direktörü oldu dedi. Вот. Son bir 5 oğlamız. Özüm ayelimde üylengen men yan dostum iki balam var. İlk oğlum kızım Farida. Kişkiyim Eldar Yas. Вот. Farida Moskva'da kılıp atadı işleydi. Eldar Stavropol'da neydi, sotta işleydi. Ayel kolup yaşaytanı bizde beni 34 yıl oldu. 34 yıl oldu. Yan dostum Fatima Muratovna, Besekay Murat'ın kızı. O manda basında işlegen master proizvodstvo obuchenie ne powerlarda. Ondan sonra ketip detski sadikte işlegen. Zaharny zavodta işlegen. O esme spetsialnosti men power technolog. Technolog po prigotovleniu pishchi dep. Сахарный заводта столовыйда болуп аткан сөйлеп пенсияда. Бекер азымын, сау болсун. Азамат Ибрагимович, сау болсун. Рашид Борисович. Менин колумду деп силегенимди деп. Сый берген эрне разымын бек. Ясадан берген эсеней. Ар дайымда мындан кутулуп колокларын тапсын, яшоодо өзүн орун тауып, мында алган биримлерди көтөрүп бытырып барсыңар яшоолорунда. Айтайын. Биз сөйлөгөн сөздөрдү, биз айткан, үйрөткөн акылды матпасыңар. Саулай кралыбызга айтырылган адамдар болсуңар. Айтайын. Кралыбыз үчүн саулай шалышыңар. Биздин кралыбыз үчүн, Россия үчүн. Со биздин Россиянын байлыгын көтөрсүңөр. Айтайын. Россиянын тиреги болсуңар. Мен аларга айтып турам, бизден соң сизсиз Россияда силяклар. Сомун Россияда арбетип алдыга чыгарсын деп айтам. Согадыр жылдардын ичинде анын колунда 1500'ден артык ясадем берк билимдер менен жашоодун кең жолдорун ашыкканлар. Кыскасынан айтканда кралыбыздын келектеги тебенлиги үчүн көп күчүн салады. Сөйлө окуйтаган болаяк яс агрономдор да окутуучулар акында көп мактау сөздөрдү өктөмлүкмен айтадылар. Окуймун ошон жакырса, мен агроном болма сүйөмүн. Бизди Эдуард Хусинович бул кеспиди сыржылана үйрөтүлдү. Эдик Хусинович аракетин бу үндө жогору кайраттылыкта, эм каныгыслыкта бардырат. Өз дерстеринде студенттер менен ийиндеги байсулубу менен бөлүшүп, ар кайсысынын жүрөгүнө сокпакты табады. Сосо адам аул хозяйство техникасын колдонуудун, ремонт этүүдүн кайдай сырларын да билет. Біз оны үрметлі атқа тиісілі болуымын алғыслаймыз. М6-дағы сінді, енді де сондай көп қуанышлы күндерді сағынамыз.